Елімізде қызылша ауруы өршіп тұр. Қазір бұл дерт 1876 адамнан анықталып отыр. Олардың 76%-ы 14 жасқа дейінгі балалар. Мамандар сырқаттардың дені екпені қабылдамағандар деп отыр. Көптің қан қысымын көтерген мәселе қазір министрлікте талқыланып жатыр. Дәрігерлердің вакцина егу бала өміріне қауіпті емес деген пікірмен ата-аналар келіспейді. Тараптарды тілшіміз Гүлшат Арыстанбек қызы тыңдап қайтты. Елімізде қызылша ауруы белең алып тұр. Мамандар жұқпалы дерттің тез таралуына себеп көп деп отыр. Сырқаттардың көбі уақытылы екпе жасатпаған балалар көрінеді. Ауруханада ем қабылдаған жеткіншектердің 436-сына ата-аналары түрлі желеумен вакцинация салдыртпапты. Дети, которые младше одного года и... Бір жасқа толмаған және әртүрлі себеппен екпе алмаған балалардың жалпы саны 1273. Қуантарлығы індетті аса күрделі кезеңмен өтіп жатыр деп айталмаймыз. Қазір 80 бала ем қабылдауда. 1900-ге жуық науқас емделіп, үйлеріне жіберілді. 80 детей... Айгер Мабраева екі баланың анасы. Ол вакцинаға қарсы және оған себеп көп деген пікірде. Мен балама екпе салдырмаймын. Себебі мен баламда хронический ауру толғанның хронический ауру болған соң врачтар салдыруға қарсы болған. Бала кезімізде сол екпені салмай-ақ бір рет ауырып жазылып кеткеміз ғой. Осы ата-аналарымыз, әжелеріміз бұрында айтқан ғой, қызылшамен бір рет ауырасың, одан кейін ауырмайсың деп. Білмедім, бірақ қазіргі қызылшаның түрі өте қауіпті дейді ғой. Жұқпалы дерттің тез таралуы ата-аналарға ой салғандай, соңғы аптада республика бойынша екпе салдыртқандардың қатары өсіпті. Такого специфического лечения мы говорим. Қызылша ауа арқылы таралатын ауру болғандықтан тез жұғады. Оны емдеу үшін медициналық тілмен айтқанда ауру белгілері білінген кезде соны жоюға бағытталған препараттарды пайдаланамыз. Мәселен, қызу көтерілсе, соны түсіретін дәрі-дәрмекті қолданамыз. Себебі әлемде қызылшаны жоятын дәрі жоқ. Сондықтан вакцинацияны қауіпті деуге еш негіз жоқ. Соңғы үш айда бұл ауру барлық облыста анықталып тіркелді. Сырқаттардың саны жағынан Атырау облысы көш бастап тұр. Қазір мұндағы науқастардың саны 205-ке жеткен. Заболевают дети не... Қызылшаның әрі қарай тарауына жол бермеуге жұмыстанудамыз. Бүгінде ауру белгілері анықталған үйлер мен аяқтай емделіп жүрген науқастар бақылауға алынды. Олармен учаскелік дәрігерлер, инфекционистер мен эпидемиологтар жұмыс істеп жатыр. Министрлік 2015 жылдан бастап нәрестелерді 9 айлығынан бастап вакцинациялауды бастады. Себебі 9 айға дейінгі екпе тиімсіз деген ойға келіпті. Енді бала тууға қабілетті жастағы келіншектер мен 40 жасқа дейінгі ер азаматтарға да екпе салу жұмыстары жүргізілетін болады. Дәрігерлер бұл қауіпсіздік мақсатындағы шара дейді.